Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер! Номер 41-ші жаратылыстану математика бағытындағы мектеп лицейіне жаңа оқулықтар келіп жатыр. Соның ішіндегі жаңа оқулықтардың менің қолымдағы кітап Мұқағали Мақатаевтың «Аманат» атты жыр жинағы. Жалпы, Мұқағали Мақатаев поэзияның жырауы болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, көптеген оқулықтарды оқи отырып, біздер өзімізге керекті дүниелерді аламыз. Әсіресе ұстаздар қауымына поэзия жанры немесе проза жанры, драма жанры болсын, өте керекті деп ойлаймын. Мен барлық кітаптарды, осы жаңартылған кітаптар келіп жатыр, соның ішінде «Үш бақытым» кітабы, «Аманат» кітабы, Ғабит Мүсіреповтің «Ұлпан» кітабы және Сайын Мұратбековтің «Жабайы алма» секілді керемет құнды кітаптар келіп түскен. Барлықтарыңызға оқуға кеңес беремін. Құрметті әріптестер, кітапханамызға келіп, жаңадан келген кітаптарды оқуға барлығыңызды шақырамын.